Петропавлда су тасқынан кейін тұруға жарымай қалған үйлер жаппай сүріліп жатыр. Аудандардан келген механикалық бригадалар апатты үйлерді құлатып жермен жексен етуде. Су тасқыннан қала бойынша 2000-нан астам үй зардап шеккен, соны 1500-ға жуығы апатты деп танылыпты. Қазір құрылыс бригадалар жеке сектордағы 300 баспананы сүріп, жаңасын салуға орын дайындауда. Жергілікті әкімдік күзге дейін апат болған аумақтардағы барлық үйді сүріп, орнын толық тазаламақ. Ол үшін тұрғындар ескі үйлерінен қажетті заттарын толық әкетуі тиіс. Бұзуға берілген үйлерден құрылыс материалдарын да алып кетіп жатқандар да бар. Кейбірі қирандыларды отынға пайдалануды ойластыруда. Ал баспанасыз қалған тұрғындарға уақытша тұруға үй-жай қарастырылған. Олар жаңа үйлер салынып біткенше көп қабатты үйлерді паналайды. Қала бойынша 1500 үй, шамамен 1500 үй авариялық деп танылды. Оларды сүру бойынша жұмыстар атқарылуда. Жұмыстардың барлығын мех бригадалар атқарылып жатыр. Олар аудандардан келген болатын. Бүгінгі таңға дейін бізде 300 үй қала бойынша сүрілді. Бұл жұмыстар әлі де жалғасын табады.